Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Android қосымшаларының түрлері. Жоспар бойынша біз келесі сұрақтарға жауап қарастырамыз. Бірінші, Android қосымшасының компоненттері. Екінші, Android қосымшаларын құру. Келесі, Android құрастырушысы, құрал саймандары, яғни Android-та қосымшалар құру үшін қандай құрал саймандар қолданылатындығына тоқталып өтеміз. Келесі Android қосымшаларының түрлері. Әдебиеттер тізімі берілген. Мобильді қосымшаларды әзірлеуді бастағанда қосымшалардың қандай түрлері бар екендігі туралы түсінікке ие болуы керек. Яғни біз алдын ала қандай қосымшалардың түрлері бар. Біз қандай қосымша дайындамақшымыз, соған алдын ала тоқталып жоспарлап біліп алуымыз керек. Мысалы, егер қосымшаның қай түріне жататынын анықтау мүмкін болса, онда оны әзірлеу барысында қандай тармақтарға назар аудару қажеттігі айқын болады. Сонда алдын ала біз тармақтарымызды, бөлімдерімізді біліп алып, соған жоспарлап жасауымыз керек екен. Мобильді қосымшалардың келесі түрлерін ажыратуға болады. Алдыңғы қосымшалар, фондық қосымшалар және аралас қосымшалар деп негізі осы үш топқа бөліп қарастырады. Алдыңғы қосымшалар деген не? Алдыңғы қосымшалар өз функцияларын экранда көрінген кезде ғана орындай алады және сонымен қатар олардың орындалуын тоқтатады. Мұндай қосымшаларға ойындарды, мәтіндік редакторларды, бейне ойнатқыштарды жатқызуға болады. Мұндай қосымшаларды әзірлеу кезінде фондық режимге ауысу және керісінше өту үшін белсенділіктің өмірлік цикл мұқият зерделеу қажет болады. Яғни қабылдау алдыңғы орынға оралған кезде оның бір жерде жоғалып кететіні байқалмайды. Бұл тегістікке қол жеткізу үшін фондық режимге кірген кез келген қосымшаның күйін сақтап, алдыңғы қатарға шыққан кезде оны қалпына келтіруді қамтамасыз ету қажет. Алдыңғы қосымшаларды әзірлеу кезінде назар аударатын тағы бір маңызды мәселе ыңғайлы, интуитивті интерфейс болуы керек. Осыған баса назар аударып мән берген жөн. Келесі түрі бұл фондық қосымшалар. Фондық қосымшалар орнатудан кейінгі пайдаланушының өзара әрекеттесуін қажет етпейді. Көбінесе жасырын күйде болады және жұмыс жасайды осы күйде. Фондық қосымшалардың мысалына ретінде қоңырауларды экранға шығару қызметтерін, SMS автожауап беруді жатқызуға болады. Көп деген фондық қосымшалар аппараттық құралдар, жүйе немесе басқа да қосымшалар тудыратын оқиғаларды бақылауға бағытталған және олар байқауста жұмыс жасайды, яғни ол жұмыс жасау жатқандығы туралы хабарлама бермей-ақ, яғни өздігіне жұмыс жасай береді. Сіз оның көрінбейтін қызметтерінің нәтижесін көре аламыз. Және одан кейін олар басқарылмайтын түрде болады. Пайдаланушыға мүмкіндік беретін минималды әрекеттер. Қызметті іске қосуға рұқсат беру, қажет болған жағдайда оның жұмысын тоқтату деген сияқты іс-әрекеттер. Келесі бұл аралас қосымшалар. Өзі оның аты айтып отырғандай бұл аралас болып келеді. Бұл екі түрде де жұмыс жасайды, екеуі аралас қызмет етеді. Аралас қосымшалар көбінесе фонда жұмыс жасайды. Бірақ олар пайдаланушы мен конфигурациядан кейін өзара әрекеттесуге мүмкіндік береді. Әдетте өзара іс-қимыл пайдаланушы азайтатын туралы хабарламаға қандай да бір оқиғаларды енгізеді. Мұндай қосымшалардың мысалдары мультимедиа ойнатқыштары, мәтінді хабар алмасу бағдарламалары, яғни
әртүрлі чаттарды жатқызуға болады. Электрондық поштаның клиенті осының барлығын осы аралас қосымшалардың мысалына жатқызуға болады. Пайдаланушы кірісіне жауап беру және сонымен қатар фондық режимде жұмыс қабілеттігін жоғалтпау мүмкіндігі аралас қосымшалардың басты ерекшелігі болып табылады. Мұндай қосымшалар әдетте көрінетін әрекеттерді де жасырын қызметтерді де қамтиды. Және пайдаланушы мен өз әрекеттесу кезінде олардың ағымдағы күйін үйрену керек. Егер бағдарлама алдыңғы қатарда болса, графикалық интерфейсті жаңарту немесе пайдаланушыға не болып жатқан хабардар ету үшін фондық баспасөзден хабарлама жіберу қажет болуы мүмкін. Мұндай қосымшаларды әзірлеу кезінде осы ерекшеліктерді ескерген жөн. Виджеттер деген бір ұғым бар. Бұл виджеттер деген жұмыс үстелінде графикалық нысан ретінде көрсетілетін шағын бағдарламалар болып табылады. Мысалы, батарея қуаты, ауа райы болжамы, күн мен уақыт сияқты динамикалық ақпараттарды көрсетуге арналған қосымшаларды жатқызуға болады. Мысалы, сіздің ұялы байланыс телефоныңда осындай кішігірім бағдарламалар бар. Біз оны көбіне қолданамыз күнделікті уақытта, бірақ ол не екендігіне мән бермейміз. Сонда бұлардың барлығы виджеттерге жатады екен. Күрделі қосымшаларда қарастырылған түрлерінің әрқайсысының элементтері болуы мүмкін. Бекітуді әзірлеуді жоспарлағанда оны пайдалану әдісін анықтау керек, содан кейін ғана жобалауды тікелей дамытуды бастауға болады. Дайындалған қосымшаны нақты құрылғыда, мысалы, смартфондарда болсын, немесе ұялы байланыс телефондарында іске қосуға болады. Ол үшін алдын ала жұмыс істеу керек. Алдын ала қарауды, алдын ала ұйымдастырып, іске асыруға болады. Android IDE-де дайындалған мобильді қосымшаларды іске қосу үшін келесі әрекеттерді орнату керек, немесе жүзеге асыру қажет. Бірінші, құрылғыны баптау. Яғни, құрылғыны баптау үшін USB көмегімен күйді келтіру режимін іске қосу керек. Келесі, компьютерді баптаймыз. Яғни, Windows операциялық жүйесі үшін қажетті драйверлерді орнату керек. Яғни, оны орнату үшін біз әкімшілік құқыққа ие болуымыз қажет. Келесі, ортаны баптау және құрылғыда жобаны іске қосу. Осы әрекеттерден кейін біздің құрылған мобильді қосымшаларымызды жүзеге асырып, одан әрі қолдана аламыз. Android операциялық жүйесінде қосымшалардың орындалуын ұйымдастыруға назар аудару керек. Android қосымшалары Java бағдарламалау тілінде жасалатындығын білеміз. Және APK кеңейтуіменен файлға компиляцияланатындығын да білеміз. Содан кейін бұл файл қосымшаны Android жұмыс істейтін құрылғыға орнату үшін қолданылады. Яғни осы кеңеймеге ауыстырғаннан кейін қандай қосымша, қандай құрылғыда қолданылады дегенді, яғни ол смартфон ба, ол планшет ба, соны анықтап, сонда орнатамыз. Құрылғыда орнатылып болғаннан кейін әр Android қосымшасы өзінің қауіпсіз аймағында өмір сүріп қызмет ете береді. Әрбір Android қосымшасының өмір кезеңдері келесі бөліктерден кезеңдерден немесе тұрады. Бірінші, Android операциялық жүйесі бұл көп қолданушы операциялық жүйелер қалтарына жатады. Онда әр бағдарлама жеке пайдаланушы ретінде қарастырылады. Әдепкі бойынша жүйе әр бағытта тек жүйе қолданатын ерекше пайдаланушы идентификаторын, яғни ID-ін тағайындайды және ол қосымшаға белгісіз болып қала береді. Жүйе қосымшасының барлық файлдарына кіру құқығын келесіде орнатады, яғни қосымшаның элементтеріне тек сәйкес ID бар пайдаланушы ғана қол жеткізе алады. Әрбір бағдарламаға
жеке Linux процессінде сәйкес келеді, және ол кем дегенде бір қосымшаның құрамдас бөлігі қажет болған кезде іске қосылады. Ешқандай бағдарлама компоненті оны пайдаланбаған немесе жүйе қажет болған кезде процесс тоқтайды. Әрбір процесс Delvik виртуалды машинасының жеке данасына сәйкес болады. Осыған байланысты қосымшаның коды басқа қолданбалардан оқшауланған. Android операциялық жүйесінде қосымшаның жұмыс істеуінің аталған идеялары минималды артықшылықтар принципін жүзеге асырады. Яғни, әр қосымшаның әдепкі бойынша тек оның жұмысына қажет компоненттерге қол жеткізуге рұқсат етіледі, және одан артық болмайды. Бұл қосымшалардың жұмыс істеу үшін өте қауіпсіз ортаны қамтамасыз етеді. Дегенмен, қажет болған жағдайда қосымшалар басқа қосымшалардың деректер мен жүйелік қызметтерге қол жеткізуге болады. Екі қосымшаның бір-бірінің файлдарына кіруі қажет болған жағдайда бірдей пайдаланушы идентификатын беріледі. Жүйелік ресурстарды үнемдеу үшін мұндай қосымшалар бір Linux процесінде іске қосылады, және виртуалды машинаның бірдей данасын өзара бөліседі. Бұл жағдайда қосымшаларға бір сертификат қол қою керек. Бағдарлама жүйелік деректерге, мысалы, контактілерге, SMS хабарламаларға, жады картиналарына, камераға, Bluetooth-ға, тағы басқа көптеген мүмкіндіктерге жеткізуді қажет ететін жағдайда пайдаланушыға құрылғыға орнату кезінде осындай өкілеттіліктер берілу керек. Бекіту сұрақтары Android қосымшаларының компоненттеріне атап өтіңіз. Android қосымшаларының құру тәсілдеріне тоқталып өтіңіз. Android құраушысын құрал саймандарына тоқталыңыз. Android қосымшаларының түрлері. Бұл сұраққа Android қосымшаларының түрлеріне әлі де тағы да тоқталып өтеміз дәрістерімізде. Android IDE-де дайындалған мобильді қосымшаларды іске қосу мүмкіндіктері, қауіпсіздік шараларын жүзеге асыру. Назарларыңызға рахмет.